отбасы банкте онлайн платформа ашылды. Зейнетақы қорының артық ауыз қаражатын игілікке жаратуға сеп, өтінім қабылдау басталды. Іске сәт. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Сақтанғанды сақтайды. Талдықорған әлі қызыл аймақта тұр. Індет құрығын әлінде Такиялы періштені сомдаған Әлімғазы Райымбеков өмірден өтті. Ауыл әкімдері есебі басталды. Пандемия талап шарттарына сәйкес жоспарды үрдістің дені онлайн өтіп жатыр. Талдықорған қаласы әкімінің назарына 6-шы шағын ауданда заңсыз қар полигоны пайда болды. Қысқы ОБТ сынақтар басталды. Ел бойынша 120 мыңнан аса жас білімін сынап жатыр. Жетісуда жанр әдеби клубы құрылды. Алғашқы шарасын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арнады. Ел игілігіне өтті. Кербұлақ ауданындағы Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. 5 спортшы жолдамалды. Жетісулық мәнерлеп сырғанаушылар Қазақстан кубігіне дайындалу үстінде. Жаңарған үкімет ескі құрам. Дені өз орындарында қалды. Ауысқаны екі министр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі болып Серік Шапкенов тағайындалды. Ал ұлттық экономика министрлігіне Әсет Ерғалиев келді. Бұрын бұл лауазымдарды Біржан Нұрымбетов пен Руслан Дәленовтер атқарғантын. Жаңа министрлерде бөтен емес. Бірі сол министрлікте вице-министр, екіншісі бірінші вице-министр болған. Аптада ел президенті денсаулық сақтау министрін қабылдап тәл көрді. Коронавирус өршіп тұр. Алексей Цой есеп берді. Ақпарынша, Қазақстан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше 221 мемлекет ішінде 1 миллион адамға шаққанда індетке шалдыққандар саны бойынша 109-шы орында. Өткізілген тест сынамаларының саны бойынша 67-ші орында, өлім жітім бойынша 94-ші орында, жазылып шыққандар бойынша 48-ші орында, дерттің ауыр түйуі тұрғысынан 50-ші орында. Қасым Жомарт Тоқаев Алексей Цойға эпидемиялық ахуалды қатаң бақылауда ұстауды, жаппай вакцина егуге дайындықты тиісті дәрежеде қамтамасыз етуді тапсырды. Естіген боларсыздар, денсаулық министрлігі жыл соңына дейін 6 миллион адамды егуді жоспарлап отыр. Жаппай вакцинация 1-ші ақпаннан басталады. Жаман айтпай жақсы жоқ, сақ болыңыздар, корона індет қайта өдеп барат. Алексей Цойдың дерегінше, дертке шалдыққандардың қатары қайта артқан. Жұқпалы аурулар ауруханаларында жататын орын 33%-ға, жансақтау бөлімдерінде 21%-ға толыпты. Өлім жетім қайта көбейді. Аптада күллі қазақ Тақиялы періште атап, шексіз құрмет қошеметке бөлеген Әлімғазы Райымбеков атамызда өмірден өтті. Аты аңызға айналған актер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысының құрметті азаматы 85 жаста еді. Жасыратыны жоқ, тау тұлғалы толағай қарт әлі қуатты тын. Атың өшкір COVID құлатты. Бүгін сенің туған күнің. Мамаңның саған не келгенін көрсең. Міне, киіп көр. Дәбдәл. Бах, бах. Қасиетті ақ тақия атын аңызға айналдырды. 33 жасында өнермен өмірдегі апасы Әмина кигізген еді. Содан шешпепті. Шәкен Аймановтың фильмі де тағдыр шешті туынды болды. Әлімғазы Райымбековтің Тақиялы періште атанғанына 52 жыл. Енді қаныма сіңіп кеттесем болады. Әлімғазы Сумағұлұлы Көксудың тумасы, ауылда туып, ауылда еңбек еткен, тау тұлғалы тракторшы жігіт, балуан, Шәкен Аймановта бітім болмысын бағалапты. Ән қанатында қилы кезен қан мен тер, көгілдір таксисінді 16 фильмге түскен. Елеулі екеуі Қажымұқан мен Тайлақ образдары. Қажымұқан рөлі қиын болды ма, жоқ Тақиялы періштенің рөлі қиын болды ма? Жоқ, енді анда күрес қой. Өзіңіз балуан болғаннан қиын емес? Ол қиын емес. Мұнда аздап қиналдым, сценарийді көп оқыдым. Сосын кейін бар айнаның алдына сөйлейді екен одар. Шәкен аға айтады, былай жаса, былай жаса дейді.
Тақиялы періштеге түскенде актер 4 баланың әкесі болатын. Жұбайы Гүлжауар екеу кейін 5 ұл 5 қыз тәрбиелеген бақытты жұп болды. Бойдақтығы кинода өмірлік махаббатымды о бастан тапқан жолды жігітпін деп әзілдейтін. Ақпан айында әскерден келдім. Содан органда істедім. Органда істеп. Содан мынау Шобараға, Шойжалау деген жерге бардым. Үйген тас ауданына. Сол жерде жолдасымды кездестіріп, енді любовь с одного взгляда десем артық айтпағандық болар. Ой, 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 бір көргеннен қашып болған екесіз. Бір көргеннен қашып болып, сол Құдайға тауба, сол 58-ші жылы қазан айында үйлендік. Қазақ атам айтқан, оның ішінде отау иесі деп. Әлімғазы ата қартайған шағында да өнерден қол үзбеді, киноға түсті. Жетісу телеарнасындағы әлеуметтік роликтерге қатысты. Қоғамдық өмірде белсенді болды. Аймақтағы тағылымдық, тәлімдік шараларға атсалысты. Өнеге өсиет айтты. Аузы дуалы болатын. Батагөй қария айналасын құтайтып, орта толтырып жүретін. Биыл 1-ші желтоқсанда ғана 85 жасқа келген еді. Кеңсіз, жүрегіңізде кең. Шын ниетпен, шын былай қыласпен бата бересіз. Бұл кадрлер осыдан 45 күн бұрын ғана түсіріліп еді. Әлімғазы ата күйлі қуатты болатын. Ел жұртты коронавирустен сақтануға үндеп, амандығына ат салысып жүрген еді. Амал не? Індет құрығына өзі де ілінді. Ел жүрсең, топ жүресің дейді. Алла айтқан ғой, сақтансаң сақтайым деп. Айналайын халқым, сақтаныңыздар. Сақ болыңыздар, өздеріңіз, көздеріңіз. Жазмыштан озмыш жоқ. Тақиялы періштесінен айырылған қазақ халқына қайғыра көңіл айтамыз. Әлімғазы атаның жарқын бейнесі, ағеділ баталары қашанда сана сандығында сақталмақ. Халқым, армандарыңыз абзал болсын, алдарыңызда ақ жол болсын. Тәңірім көктемде берсін, көктемде көктеніп талаптарың көкке өрле берсін. Дәурендерің сәнді болсын, ғұмырларың мәнді болсын, таңдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын. Шаңғырықтан шат күліп, дазырғыңыз жүр селіп, ғай бірен қылық күшілтен қорқап қоршап жүрге Алла нәсіп етсін, Алладан тілеген тілектерін қалқым қабыл болсын. Ой, мен! Жарым еді қой менің жаным ау. 68 жыл өмір сүрдік қой жаным ау. Қол ұстасып жүрдік қой жаным ау. Тіршілік тұтамдап таусылады. Дүние жалған, адам мейман. Әлімғазы атамыздың қазасы тағы мойындатты. Қалың қазақ қайғырды. Тосын өлім елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты да, президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевты да қапаландырды. Қос тұлға марқұмның отбасына көңіл айту жеделхаттарын жолдады. Жарқын бейнесі ел жадында мәңгі сақталатындығын айтты. Жаны жәннатта болуын тіледі. Құрмет ықыласы ерен еді. Еңгезердей атасының өлімі Амандық Баталыпты да теңселтіп кетті. Аймақ әкімі пейілі таза, ниеті ақ, аузы дуалы Батагөй қарияны ерекше қадірлейтін, қастерлейтін. Отбасына қазанама жолдады. Бес күн жалған. Қамшының сабындай, қысқа ғұмыр деп, дана халқымыз қалай дәл тауып айтқан. Екі ай бұрын ғана Әлімғазы атамызды қабылдап, 85 жасқа толуымен құттықтаған едім. Жыл соңында да бірнеше құрметті ақсақалдармен бірге бас қосқан едік. Осы кездесуде Әлімғазы ақсақалдың батасын алдық. Ол кісі бізге әдеттегідей мықты денсаулық, ырыс берекемен ұзақ ғұмыр тіледі. Бұдан кейін мені шақырып, қоштасып жатқандай құшағына басып, маңдайымнан сүйді. Асыл ағамыздың рухы шат, иманды болсын. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов. Індеттің аты індет, сақтану міндет. Салақсығандар сан соғып жатады. Елімізде Нұрсұлтан қаласы бастап, 6 өңір қызыл аймақта тұр. Талдықорғанда қауіптілер қатарында. Осыған байланысты біз студиямызға бүгін Талдықорған қаласының мемлекеттік бас санитарлық дәрігері Ермек Әсемқұловты шақырған едік. Қош келіпсіз. Қазір жағдай қандай? Өз аузыңыздан естігіміз келеді. Сәлеметсіздер ме? Талдықорған қаласы қаңтар айынан бастап, қызыл аймақта пандемия басталған кезде 2311 науқас тіркелген, 1800 науқастар емделіп шықты. Осы 20 күн ішінде қаңтар айында, 21 жылының, бізде 375 жағдай тіркелген.
Ермек Асемқұлұлы жасыратыны жоқ, ел ішінде алып қашпа сөздер көп. Ауруханалардың бөлімдері қайтадан толып жатыр екен, провизорлық орындар ашылып жатыр екен деген. Әрине, бұл денсаулық сақтау басқармасына қатысты дегенмен де, сіз де хабардарсыз ғой, айта кетсеңіз. Бүгінгінде пандемия коронавирус инфекцияға байланысты, былтыр салынған модульдік жұқпалы ауруханасы бар, 200 орынға. Содан кейін 7 ауруханада стационарлы госпиталь орындар орнастырған. Бүгінгі күнде 1120 орын бар, именно емдететін коронавирус инфекцияны науқастарды. Сол жерде ИВЛ аппараттар бар, ИВЛ аппараттар бар. Ол 120 ИВЛ аппараттар. Содан кейін дәрі-дәрмекпен бәрін қамтамасыз етілген бәрі. Оборудование бәрін еректі. Тәулікке шаққанда көрсеткіш қандай? Күнделікті қанша адам жұқтырып жатыр? Өлім жітім бар ма? Өлім жітім бүгінгі күнде өкінішке орай бүгінгі күнде өлім бар. Бүгінгі күнде қаңтар айының басынан бастап 15 науқас қайтыс болған. Күнделікті бізде науқастар шығатын саны 20-дан 30-ға дейін шығып жатыр күнделікті. Өте көп екен, 20-30 адам күнделікті жұқтырып жатқандығы, ол өте ауыр әрине. Соңғы мәлімет бойынша тәуліктік көрсеткіш қанша пайыз? Бізде 1.2 пайыз. 1.2 пайыз. Өзіңіз білесіз, локдаун жарияланған 29-шы қаңтарда аяқталуы тиіс. Мынандай жағдайменен біз мынау шектеулерді 29-шы қаңтарда ала аламыз ба? Штабтың шешімі бойынша бізде 8-ші қаулы шыққан, 12-ші қаңтардан, өздеріңіз білесіздер. Ол 15-ші қаңтардан 29-ші қаңтарға дейін шектеу шаралар енгізілді, осы Талдықорған қаласы бойынша. Енді 29-ына қарай бізде эпидахуалға байланысты, сол жағдайды ары қарай көреміз. Ұзартамыз ба, шектеу шараларды карантиннің нетеміз ба, соған байланысты болады эпидахуалға. Осы жағдайға байланысты елімізде жаппай вакцинациялау үрдісі енгізілгелі жатыр. Айта кетсеңіз. Бірінші ақпандан бастап, Алматы облысы бойынша вакцинация басталады. Ковидтің вакцинация, ол вакцина, Ресейдің вакцина, Спутник V деген аты. Бірінші екпе алу кісілер, ол медицина қызметкерлер, ол жұқпалы ауруларды жұмыс істейтіндер, санэпидқадағалау басқармасы қызметкерлер. Екінші этаппен жүретін ол мұғалімдер болады. Үшінші этаппен жүретін мектеп интернаттар, интернаттың қызметкерлер, және балабақшалардың қызметкерлер. Локдаунға байланысты тыйым талаптарға сәйкес рейдтік шаралар ұйымдастырылып жүр. Нәтижесі қандай? Нәтижесі бүгінгі күнде Талдықорған қаласы бойынша 8 мониторинг топ жұмыс істейді. Соған топтарға, мониторинг топтарға кіретіндер әкімшілік қызметкерлер и полицияның қызметкерлері. Бүгін күнде 147 айыппұл салынған 11 миллионға. Бүгін күнде күнделікті жұмыс атқарылды. Осы орайда көрермендерге айтар ескертпелеріңіз. Біріншіден айтатымыз, ана көп жерлерде жиналатын жерлер, адамдар жиналатын жерлер, қатыспау, бармау, дүкендерге, дәріханаларға барғанда бетпердемен жүру. Бәрі жерде, далада да, сауда үйлерді бетпердемен жүру. Содан кейін ары қатынаштық бір жарым метр болу керек. И содан кейін тойға астар мероприятиялар болады ғой, сонда не, сол қатыспау. Рахмет, студиямызға келгеніңізге, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Санитарлық-эпидемиологиялық жағдайға қарай сақтық талаптарын орындау міндет. Өкініштісі құлаққа ілмейтіндер көп. Жағдай ушыққалы шектеу шаралары бекітілді. Орындалу барысын арнайы топтар тексеріп тұрады. Бірге көрелік. Талдықорғандағы екінші локдаун шарасы санитарлық ережелерді сақталу-сақталмауын тексеру жалғасуда. Бұл төртінші шағын аудандағы коммуналдық базар. Мұнда әдеттегідей азық-түлік алу үшін сабылған халық жоқ. Саудасын қыздырған саудагерлер жұмысын тоқтатқан. Жәрменке аумағы жабық тұр. Есесіне соның жанындағы смол супермаркетінде тұрғындардың қарасы қалын. Дүкен кіреберісінде маскаларын киіп, ішіне кіргенде шешіп тастайтындар жетерлік. Ұзын сонар кезектегілер арақашықтығы сақталмаған. Тұтынушылардың дене қызуын бақылайтын құралдары жоқ. Станция.
подход, расчет квадратуры на количество посетителей. Ничего не соблюдается. Мы объяснили трубы, а люди же хуже. Демалыс күндерін пайдаланып, азық-түлікке қамданған тұрғындар Дәулет сауда үйінде қаптап жүр. Мекеме басшылары санитарлық талаптарға салғырттық танытқан. Кіріп шыққандардың санын, олардың қорғаныс құралы мен дене қызуын өлшетіндер жоқ. Ал саудагерлер халыққа медициналық қолғапсыз қызмет көрсетуде. Локдаун күндері рұқсаты бары азық-түлік дүкендерінде анықталған олқылықтарға байланысты түсініктеме алынды. Әкімшілік хаттама толтырылды. Шахарда демалыс күндері тыйым салынған киім дүкені жұмысын жалғастырған. Монако сауда үйінің сатушысы қаладағы бас санитар бекіткен қаулы талабын бұзбадық деп ақталды. Бірақ... Там мы не работаем, у нас ревизия. Вот 2 часа назад работаем в обычном режиме с 12 до 9. Тем более вы разместили рекламу в Инстаграме. Жалпы қалада соңғы қаулы 12-ші қаңтарда күшіне енді. Локдауннан бөлек карантиндік талап күшейтілді. Кейбір мекемелердің жұмыс уақыты шектелді. Мониторингтік топ мұны қатаң қадағалауда. Күні-түні тексеру жүргізеді. Нәтижесінде соңғы 10 күнде 170-тен аса нысан аралады. 90-нан аса құқық бұзушылық тіркелген. Мамандардың айтуынша, санитарлық талаптарды сақтамағандарға әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Бүгінгі күннің өзінде 40-тан аса объекттер тексеріліп отыр. Оның 4-теуінде жаңа карантиндік шараларды бұзу фактілері тіркеліп отыр. Жалпы негізі біздің субъектілер қазір жаңа қаулыда қойылып отырған талаптарды сақтап отыр. Көп мекемелер жұмысын тоқтатып отыр. Ресторандар, моншалар деген сияқты. Былтырғы жылғы жаңа сандармен салыстырғанда биылғы құқық бұзушылық сандар азайып отыр. Айта кетейік, Алматы облысы сары аймақта, ал облыс орталығы, яғни Талдықорған, қызыл аумаққа енген. Эпид ахуал ушығып кетпес үшін мамандар халықты санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырады. Бірден қауіпсіздігі баршаның қауіпсіздігі екенін естен шығармайық. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Өткенге есеп болашақ жоспарға негіз. Ауыл әкімдерінің есептік жиындары басталды. Дәстүрлі, бірақ пандемия үрдісіне біршама өзгеріс енгізді. Жасыратыны жоқ, әкімдер үшін есептер оңайлады. Дені санитарлық талаптарға сәйкес онлайн өтіп жатыр. Бұрынғыдай қара құрым халықтың алдына шығып, терлеп тепшімейді, баяндамасын оқып кете береді. Есесіне тұрғындардың сұрақ қоюы, проблема көтеруі қиындады. Интернет бар жерде бірдей емес. Бетпе-бет кездеспеген соң мәні қашқандай. Десе де жоспарға сәйкес өтіп жатыр. Меруерт Қыдырбайқызы топтасын. Әкімдер есебі бұрынғыдан өзгерек. Биылғы карантинге байланысты онлайн және офлайн форматта қатар өтіп жатыр. Әкімдер жыл бойы атқарған істерін баяндауда. 2020 жыл Көксу ауданы үшін табысты болды. Құрылыс саласында да ілгерілеу бар. 7,5 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Санитарлық талаптар сақталып, пандемияға қарамастан кәсіпорындар жұмысы тоқтамады. Нәтижесінде өндіріс көлемі 18,5 миллиард теңгеге жеткен. 2020 жылы 535,8 миллион тенге субсидия төленді. 250 миллион тенгеге 28 дана жаңа ауылшаруашылық техника алынды. Ірі қара малдың саны 3012 басқа, жылқы 1113 басқа артты. Сондай-ақ ет 264 тоннаға, сүт 547 тоннаға, жұмыртқа 582 мың данаға артық өндірілді. Көксу аграрлы аймақ, тұрғындарының негізгі табыс көзі қант қызылшасы. Тәтті түбірді кәсіп еткен шаруалар былтыр зауытқа 250 мың тонна өнім өткізіпті. Биыл да зауыт жоспары ауқымды. Қантты жаңа технологиямен өндірмек ниетте. Енді қант қамысынан өнім алады. Қамыстан шығарылатын қантты тростниктен соны өңдейді, бастайды. Ол шикізат келді. Енді бұл зауыт біздің жоспарымызға сәйкес қант қызылшасын қабылдағанша дейін осы тростникпен жұмыс істейді. Ол енді жыл бойы жұмыс істейді. Бұл жаңағы жұмыс орындарының арғырата жұмыс істеуіне және де салықтың ұлғаюына септігін тигізеді.
Аткарылган спин алдағы жоба жоспар баяндалды. Кезек сұрақ жауап кезеңіне өтті. Тұрғындар мәселелерін айтты, әкім жауапты мамандарға арнайы тапсырмалар берді. Дегенмен мұндағы есеп беру онлайн өткендіктен кері байланыс орнатуға интернет кедергі келтірді. Сондықтан көпшілік сауалдарын жолдай алмады. Айта кетейік, Көксу ауданындағы 34 елді мекеннің 20-сы ғана интернет желісімен қамтылған. Қазір бұл бойынша округ әкімдеріне тиісті тапсырмалар беріліп, инвесторларды тарту жұмысы жүргізілуде. Ал Іле ауданындағы Боралдай округінде жиын дәстүрлі форматта өтті. Шағын залда санитарлық талап сақталған қалпында. Боралдай Іледегі ең ірі округ. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 15,9 миллиард теңге. Кәсіпкерлік субъектілерінің саны 2000-ға тарта, оның 93-і жаңадан тіркелген. Жалпы есептік жылы 255 миллион теңгеден аса салық түскен. Экономикасы ілгерілігі ел игілігіне арқау. Елді мекендерді жаңғырту, жақсарту үрдісі жүйелі. Жолдар жөнделіп, көшелер абаттандырылды. Жол картасы бағдарламасы. Осы бағдарлама аясында біз мына Боралдай кентінің өзінде үлкен жұмыстар атқарылды деп айтуға болады. Бұл абаттандыру мәселесі, бұл жаңағы электрмен жабдықтау мәселесі, көше жарықтары жарықтандыру, тозық жеткен электр жүйелері. Енді бүгінгі таңда мен айтайын, бір 50%-ға біз осы бағдарлама арқасында жаңалап алдық. Бұл өте үлкен жұмыс. 18 километр электр желісі ауысты. 400-ден аса жаңағы электр бағандары ескіріп кеткен орында жаңағы бетоннан жаңа бағандар орнатылды. Әкім есебінде боралдайлық тұрғындар ауыл мен Алматы арасындағы транспорт мәселесін көтерді. Көше атауларына байланысты да кедергілер барын жеткізді. Саябақ пен мешіт құрылысына қатысты да сұрақтар болды. Кент әкімі Данияр Қоңырбаев әр мәселе кезегімен шешілетінін айтты. Және әрбір тұрғын өтініші ескерусіз қалмайды деді. Жалпы тұрғындарының әкім жұмысына айтар шағымы жоқ. Атқарған істеріне көңілдері толат, жоғары бағалайды. Біздің бүгінгі әкімшіліктің бір жылдық есеп беру жинасын қанағаттанарлық деп есеп берем. Біздің жайнаққа әкімнің көп үлесі қосылды. Біздің ауылға деген жол, свет, газ жөнінде жаңағы барлық жұмыстарды белсене атқарды. Мен осы ауылдың тұрғыны атынан әкім мырзаға алғысымды айтамын. Ескелді ауданы Қарабұлақ ауылдық округінің басшысы да тұрғындарымен жүздесіп бір жылға есеп берді. Өз жоспарымен бөлісіп, округ тұрғындарының арыз тілектерін тыңдады. Жиында тұрғындар тарапынан көтерілген мәселе көп. Ең маңыздысы Шымыр ауылындағы газдандыру. Газ құбыры дәл ауыл маңында жатыр, бірақ жұрт табиғи газ қызығын көре алмай отырмыз деп наразы. Ал ауыл басшысы сметалық құжаттар дайындалып жатқанын жеткізді, бірақ қай уақытта нақты қосылатынын айта алмады. Ақшаны сұрап отырмыз. Қайтадан меморандум расторгли, енді бұны опрашивать сумма. Сол бар, причина сол ғой. Әйтпесе Шымыр бірінші кіру керек болған. Шымыр бар, Жетісу ауылы бар, Сырымбет ауылы. Осы біздің не бойынша, Ескелді ауданының бойынша, солар бірінші жанасы айтқан, трехсторонний меморандумда сол ауылдар тұрған. Елді мекенде мәселе көп. Бірі мектеп. Мәншүк Мәметова атындағы білім мекемесінің сылақтары сыпырылып тұр. Салынғалы мардымды жөндеу көрмеген. Шатыры шұрық тесік, жаңбыр жауса су сауғалап ішке ағады. Ауылда бала бақша да жоқ. Бүлдіршіндер мектептің шағын орталығына барады. Шымыр ауылында не мәдениет үйі, не спорттық үйірмелер жоқ. Ал аудан орталығына күнделікті балаларды жетектеп бару мүмкін емес. Мәдениет үйі жоқ бізде. Мәдениет үйі балалар мысалы жастар қайда барады? Бос мысалы, студенттер бар, подростықтар бар мысалы, оданша мысалы мәдениет үйі болса, сол жерде мысалы кеңдетілген залда, спорт залдар, тренерлер қаладан келіп мысалы берсе де, болмаса ауылдан шықса да мысалы жастарымыз сол жерде жаңағы далада ойнағанша, көшенің еттері қуып сонымен ойнағанша, оданша спорт залда дайындалғаны жақсы болар еді. Дегенмен атқарылып жатқан нәтижелі істер де жоқ емес. Аудан орталығында көп қабатты үйлер алдына балаларға арналған алаңдар жасалды. Сондай-ақ 140 адамға арналған дене шынықтыру, сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Енді көшелерге жарық тартылып, көгалдандыру жұмыстары жасалады. Жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қарабұлақ ауылы бойынша бірнеше көшелерге жаңағы шұңқырлық ямочный жұмыстар дейді, олар жүргізілді. Қарабұлақ ауылында Акименко, Панфилов, Қапсаматова, Лихачев көшелеріндегі орналасқан көп қабатты үйлердің алдына жағы балалар ойнайтын ойын алаңдары салынды.
Кезекте есеп Балқаш ауданына қарасты Бояулы округінде өтті. Бояулы кәсіпкерлер қамқорлығындағы ауыл. Шағын ғана бұл елді мекенде 30-дан астам отбасы шоғырланған. 153 тұрғылықты тұрғыны бар. Бояулы бір қарағанда қарапайым ғана, тұрғын санының аздығы мен ауылдың шалғайлығына қарамастан жолы жөнделген, үйге қажетті коммуникация тартылған, мектеп, спорт алаңы, медресе мен мешітте салынған, жолдың екі жағына электр тоғы жүргізілген. Бірнеше жыл бұрын ауылдағы барлық кабель желілері, бағандар жаңартылған, ауылда электр жарығы сөнбейді. Жалпы бояулылықтардың жағдайы жақсы, десе де тұрғындар жайылым жер тапшы екенін айтады. Әр үйде ірілі-ұсақты мал бар, қорадағы төрт түлікті жазда ауыл маңындағы алқапқа жаяды. Жазды күні егіс еккеннен кейін мал түседі, мал түскеннен кейін штрафы бар оның. Соны жеке бағатын малымыздың жері аз. Жоқ деді болады, өйткені жан жағы канал, су, леміз бар. Сол осы мәселені шешіп берсеңіздер, мал үшін ғой, кішігірім ауыл болғаннан кейін малсыз болмайды, өйткені мал мені күн көріп отыр ғой. Жайылым жердің жетіспеушілігі тек Бояулыда ғана емес, ауданда тапшы. Өйткені Балқаш өңірі ырысқа бай, алқаптардың басым бөлігі егістік. Қабыл Садуақасұлы жиында газ мәселесіне қатысты тұрғындарды қуантты, жақсы жаңалығын жеткізді. Осы ауылымызға газ тартылып жатыр, құны 1 миллиардтан астамыз. Балқаш ауданында бақанасты ішінде сап жатыр. Амандық болса осы көктем айында, март айында толығымен бітіреді. Бақанасы бітіреді. Екінші ауыл бұл Ақдалауында жұмыс жүріп жатыр. Биыл енді қуантарлық жағдай, себебі осы 4 ауылға қаражат бөлінді деді. Оның ішінде осы Бояулы елді мекенінде бар. Амандық болса биыл осы Бояулы елді мекеніне де газ тартылады. Бақанас ауылында биыл 5 көпқабатты және 20 пәтерлі жалгерлік тұрғын үй құрылысы басталады. Оған бөлінген қаражат 295 миллион теңге. Сондай-ақ осы үйлердің абаттандыру мен инженерлік коммуникациялық желілерінің құрылысына 109 миллион теңге қаржы бөлінген. Жалпы әкімдер есебі алдағы аптада да өтеді. Алдағы уақытта бұл үрдісті аудан, қала әкімдері жалғастырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы арнайы апта үшін. Талдықорған қаласы әкімінің назарына 6-шы шағын ауданда заңсыз қар полигоны пайда болды. Қоқыс аралас қарға жаңа шағын аудан тұрғындары шағымдана бастады. Тау-тау болып үйіліп жатыр. Еріге қалса көл көсір суы өз алдына, түрлі қалдықтары қар бетіне шығып қапаландыратын көрінеді. Бұл Талдықорғандағы 6-шы шағын аудан. Нақтысында Астана даңғылының оңтүстік беткейі. Бірнеше жылдан бері қар полигонына айналған. Күн сайын мұнда жүк көліктері қоқысқа толы тонна-тонна қарда келіп төгеді. Күн ысып, қар еріген кезде аумақ пластикалық заттардан көз ашылмайды, дейді жергілікті тұрғындар. Қалдығы үйілген орындардың айналасы әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер. Тағы бұл маңнан мүгедек жандарға арналған оңалту орталығы да салынып жатыр. Жайнайын деп тұрған район ғой. Мына жерге кеп қар төгіп жатыр. Мұның тазалық керек пе деп ойлаймын да, өйткені ертең бұл жерде адамдар тұрады, қиын болады ғой жағдай. Сондықтан мына қарды басқа жерге апарып төксе, көктемде кеп көрсеңіздер мына жер. Масқара сұмдық мына жерде. Иттің өлімтігіне дейін, салафанға дейін, бутылкаға дейін неше түрлі ел мына жерде ауру тарайды скоро. Бүгінде облыс орталығында көшелердегі қарды күреп, тазалаумен үш мердігер ұйым айналысады. Қала ішінен жиналған қарды үйетін арнайы орындар белгіленген. Олар шаһар сыртында орналасқан. Ал кез келген жерге қарды заңсыз төгетіндер үшін жазағандай. Вывоз снега воз жилых массивов запрещается. Тұрғын үй маңында қар төгуге тыйым салынған. Мұндай жағдайлар орын алды. Хаттама толтырылып, заң бұзғандар айыппұл арқалайды. Жеке тұлғалар 30 айлық есептік көрсеткіш, яғни 90 мың теңгеге дейін айыппұл төлейді. Ал заңды тұлғалар үшін 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қарастырылған. Ұлттық экономика министрінің 2015 жылдың 20 наурызындағы қаулысы бар. Онда автомобиль жолдары мен көшелерден жиналған қар жергілікті атқарушы орган белгілеген орындарға ғана төгілуі керектігі көрсетілген. Енді қазіргі төгіп атқан бізде көркейту талдырған қаланың 8-11 микрорайон төгіп жатыр. Бұл жерде бізде отведенный жер бар. Сіздер айтқан жер төгіліп жатқан жерлерге білмеймін, частныйлар төгіп жатыр ма? Түпкен организациялар табатын болсақ, оларға қазір үдемені жіберді. Көктемгі кезде қалған мусорларды бәрі шығарып тастауға тапсырма берілді. Уақытша жер төгуге қалалық әкімдіктің шешімі шығуда қазір 2-3 километр жол шетінде болады. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Аптада еліміз бойынша ұлттық бірыңғай тест сынақтары басталды. Ақпанның 5-не дейін жалғасады. Білім және ғылым министрлігінің ақпарынша республика бойынша 143 тестілеу пункті ашылған. Коронавирустық инфекцияның таралу қаупын азайту мақсатында аудиториялар саны көбейтіліпті. 1230, шамамен 120 мыңнан аса жас бағын сынап көрмек. 13 мыңнан астамы жетісулықтар. Алматы облысында биыл 17696 түлек мектеп бітіреді. Олардың 74,2% қысқы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға өтініш білдірген. Алғашқы күні 1900-і сынақ тапсыруы тиіс. Бірі Бауыржан Қадырханов, ол нөмірі 28-ші мектеп лицейінің алтын белгі үміткері. Мен география және де ағылшын пәнін таңдадым. Туризм саласының маманы атанғым келеді. ОБТ-ға дайындық өте күшті өтті. Күнделікті өз білімімізді шыңдадық. Енді осы өлімізді сынайтын уақыт келді. Елдегі епитахуалға байланысты сынақта барлық санитарлық талап сақталады. Өңірдегі 14 тест өткізу пунктінде 13 шлекпен талапкерлер сынақ тапсырады. Ұлттық бұрынғай тестілеудің өткізу қағидаларында айтарлықты өзгеріс жоқ. Бұрынғыдай ұлттық бірін беру тестілеуді өткізу пункттеріне барып, қағаз жүзінде 5 пәннен түлектер тестілеуді тапсыруда. Ережеге сәйкес, қаңтар айында өткізілетін ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі тек қана жоғарғы оқу орындарында құжат тапсыруға ақылы түрде оқуға мүмкіндік алады. Алматы облысында қыстағы ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күні 31 оқушы келмепті. Оны ереже талапты бұзған үшін сынаққа жіберілмеген. Айта кетейік, ел бойынша бұл жолы ұлттық бірыңғай тестілеуге 120 мыңнан аса талапкер қатысуы тиіс. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, жетісу телеарнасы. Үміт сәулесі, атына заты сай. Кегенде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған күндізгі емдеу мекемесі ашылды. 1,5 жастан 18 жасқа дейін қабылдап, оңалтуға атсалысады. Сырқат балаларын қайткенде адам қатарына қосамын деп арпалысқан ата-аналар үшін айтарлықтай көмек. Кеген ауданында 87 ерекше күтімді қажет ететін бала бар. Оның 29-ы арнайы әлеуметтік қызметті үйде алады. Сондықтан мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары дәл осындай орталықтың ашылғанын армандаған еді. Бұл олардың балаларының ем алып, оңалуына ықпал етеді. Енді мұнда бір мезетте 25 бала кәсіби көмек алады. Бізде бұрын мынандай нелер болған жоқ. Мына ашылған орталықтың несіне көп ризамын. Балаларымыз осы оңалту орталығына келіп жүр бұрыннан. Іс-шаралар қолданып барлық нелерде елеусіз қалдырмайды бізді. Үйімізге де келіп тұрады, үйге де келіп өтпей қалған сабақтарын өтіп сөйтіп жүреді ылғи. Рахмет мына осындай не ашып халқымыздың бізге қамқорлық жасағандығына. Орталықта балаларды сауықтыруға барлық жағдай жасалған. Мамандарының барлығы білікті. Мұнда кеп ем алушылар дефектолог, психолог мамандар қызметін алады. Тағы дене шынықтырады, массаж қабылдайды. Бастысы барлығы тегін. Сондай-ақ олар үшін мәдени және мерекелік шаралар да ұйымдастырылады. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының айтуынша, балалар орталықта таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін болады. Бұл олардың ата-аналары үшін де ыңғайлы. Бұл орталық 25 балаға арналған орталық. Ертең ерте баланы үйден алып кетеді инватаксиминен, кешке жақын баланы инватаксиминен үйіне апарып тастайды. Тағы да бір жақсы жері атана, баланың атанасы жұмыс жасауға мүмкіндігі болады. Сондықтан да бұндай орталықтар, облыстың барлық аудан орталықтары қамтылуы туралы тапсырма беріліп, сондай мақсат қойылып отыр. Биылғы жылдың өзінде 5 орталық іске қосылады. Және де бұл тарапта жұмыс ары қарай жалғастырылады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында мүмкіндігі шектеулі балалар үшін оңалту орталықтарын ашып, денсаулықтарын қалыпқа келтіру үшін барынша жағдай жасау қажет деген еді. Осы бағытта Алматы облысы алға қойған мақсаттар мен жоспарларды кезең-кезеңмен жүзеге асыруда. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелев, жетісу телеарнасы. Осымен өлмейтін шығармын, сәлғана мызғыбап, қайтадан тұрармын. Тума талант Мұқағали Мақатаевтың сөзі, халқының сүйіктісі, жауқар жырдың марғасқасы, туғанына бұйыл 90 жыл. Небәрі 45-ақ жас жасаған талантты ақын, артында халқына мәңгілік қызмет етер, рухани мұра қалдырып, 1976 жылдың 26 наурызында мезгілсіз дүние салды.
пендешілік атаулыдан бас кешкен ақын тірісінде құрмет қошемет көр алмады. Көз жұмғаннан соңғана халықтың шынайы махаббаты Мұқағали Мақатаев есімін аспандатып, лайықты биігіне көтерді. Аптада Жетісуда жанр атты әдеби клуб құрылды. Сөз өнерін ұлықтағандар, дарындылар, шалқар шабыттылар. Алғашқы шараларын ақиық ақынға арнады. Ел аймақтарында бірінші болып, туған күні қарсаңында челлендж жолдап, мұрасын кеңінен насихатта үрдісін бастапта кетті. Қаным менің кеудемді жарып шықты, боз торғайы болының шырылдаған, отан-отан бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Осылай челленджді журналист жазушы Нүсіпбай Абдырахым ағиық ақын Мұқағалидың отан өлеңінен бастады. Шығыс қазақстандық Әбубәкір Қайранға жолдады. Жалпы бірнеше күн бұрын басталса да, әдебиет саласындағы азаматтар белсенді. Бірінен кейін бірі Мұқағали өлеңдерін оқып, желіге жүктеп жатыр. Челлендж жақсы жүріп жатыр. Әр аймақтан міне бүгін қарағандылық ақындар хатты Радловтың сөз бар ғой. Күллі қазақ даласы ән салып тұрғандай деп. Біз үшін осы бұйылғы 2021 жылы күллі қазақ даласы Мұқағали өлеңін оқып жату керек деген бір мақсат челлендждің алда қойған. Ағиық мұзбалақ ақын болғандықтан біз Мұқағалимен мақтанамыз және соның 90 жылдығын Жетісу өлкесінің адамдары және жанр клубы бастап кету керек деген біз алдыға мақсат қойдық. Мақсат орындалды. Жанр әдеби клубы алғашқы шараны мерейлі жылмен ұштастырды. Жаңа құрылған әдеби ұйымның бұл жыл бойы жалғасатын жалғыз жобасы емес. Кесек жобалары көп. Бірі аудио кітап жобасы. Жетісулық қаламгерлер туындылары дыбысталатын болады. Жазбаша кітаптарының аудио нұсқасын дайындауды жоспарлап отырмыз. Бұл ретте біз Жетісу радиосымен бірлесіп жұмыс істейміз. Сонан кейін мынау әдеби өлкетану, мысалға қазір өлкетану саласы бір кішкене кенжелеп қалған сала. Біз осы жобаны қолға алайық деп отырмыз. Сонан кейін мынау Жетісудың қалам ұстаған, осы Талдықорғанда жүрген ақындары бар. Солардың тұлғалық қасиетін қалыптастырып, халыққа танытып, сол кісілердің кештерін өткізу ойымызда бар. Талқыда жанр клубының жоспарында бар. Олар әр екі ай сайын әдебиет жауһарларын талқылайды. Алғашқы ретте Тынымбай Нұрмағанбетовтің туындысы таңдалыпты. Ол жақында ғана мемлекеттік сыйлыққа ие болған «Періштелер өлімі» романы. Мұнан бөлек тізімде кезегін күтіп тұрған бір шама әдеби шығарма бар. Сонан кейін Толстойдың «Крейсер» сонатасын таңдап алдық. Бұйыртса оның да жүргізетін модераторы белгілі болды. Соны оқып болғаннан кейін онда осы жерде отырып талқылаймыз. Мүмкін ол талқыға кейінректе Алматыда жүрген, Астанада жүрген қабырғалы қаламгерлерді шақырармыз. Бұл енді қосымша жанама қызметтер. Ол біздің ішкі байланысты арттыру, таныстығымызды арттыру деген сияқты сондай талқылар болып тұрады. Жетісу жерінде құрылған әдеби клубтың атауы да ерекше. Жанр. Неге таңдау дәл осы сөзге түсті? Біз жанр таңдаған кезде жанр деген аттың бұрын қазақ жерінде пайдаланылмағанын және ол әдебиет қой, әдебиет десе қай жанрда жазасын деп сұраймыз, соның бәрін қамтитын бір ұғым ретінде таңдап алдық. Ұсыныс тастаған кезде барлығы осыған тоқтады. Келер ай басында жанр әдеби клубының презентациясы өтеді. Мүшелікке қабылданғандарға арнайы куәлік беріледі. Қазіргі уақытта дайындық жүріп жатыр. Мүше болу үшін ұйымның өзіндік шарттары мен талаптары бар. Бастысы адал, әдебиетке жанашыр болуы шарт. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Домбыра шықса үнің күмбірлеген, дауысын бірге кетсе, бұл кім деген, баласы күреңбелдің әбікен ғой, жүз топта қаршығаға ілдірмеген. Жетісулық ақтаңгер айтыскер айтулы ақын әбікен Сарыбаевтың туғанына биыл 95 жыл. Кеңес тұсында ұлттық деген құндылықтарды ұлықтап, насихаттаған намысты нар тұлға. Біржан мен Сараның айтысы Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасы сынды құнды дүниелерді жатқа айтатындығын көз көргендер әлі күнге тамсана еске алады. Әбікен ақын кезеңінде семейлік Қалихан Алтынбаев, көкшелік Көкен Шәкеев, алматылық Әлімқұл Жамбылов секілді бірқатар ақындармен айтысып, сан мәрте Талдықорған облысының мерейін үстем еткен.
Көрсетпегіміз ақын мерей тойы қарсаңында Кербұлақ аудандық мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Өнер шаңырағы Әбікен Сарыбаевтың атында жаңғырып жасанып, жаңаға бергісіз күйге келді. Аптада қайта ашылды, ән күйден шашу шашылды. Жұрт жүйрігі ақын Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйінің іргетасы 1970 жылдары қаланған. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Әйтсе де мұндағы қызметкерлер өз жұмыстарын тоқтатпаған. Қыстың қақаған аязында да қабырғасы қақыраған ғимаратта концерттеріне дайындалып, шығармашылықтарын шыңдай берген. Осы Сарыөзектің аудан орталығында элеватор болған, сол элеватордың колысы атты мәдениет үйі болған бұл. Одан кейін үкімет тарағаннан кейін 2000 жылдары бұл қараусыз қалып, содан қайтадан жергілікті әкімшілік бұның қасына арт жағынан үлкен көрермендер залын қосып 2000 жылы қайтадан күрделі жөндеуден өткізілген. Содан бері 2000 жылдан бері мінекей араға қаншама жылдар салып тозып кеткен болатын. Енді міне былтырғы 2020 жылы республикалық бюджеттен 320 миллион қаржы бөлініп игерілді. Мәдени нысан күрделі жөндеуден өтіп, есігін айқара ашты. Ауыл жұрты мәре сәре. Жалпы өнер үйінің күрделі жөндеу жұмысына ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 320 миллион 337 мың теңге бөлінген. Оған ғимараттың қабырғасы, шатыры, электрмен қамтамасыз ету жүйелері жасалды. Сондай-ақ облыстық және жергілікті бюджет есебіне материалдық техникалық базасы жаңғыртылды. Көрермендер залындағы орындықтар, музыкалық аппаратура, лед экрандар мен жарық беру құралдары орнатылды. Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйі жөндеуден өтіп, елдің бәрі қуанышына бөленіп жатыр. Осы Әбікен Сарыбаевпен кәдімгі жолдас болған, бірге жүрген, бірге істеген жұмысым бар. Бұл кісі деген мынау Талдықорған облысының бас ақыны болды кезінде. Мен осында аудандық партия комитетінде істедім, сондықтан екеуміз керемет қызметті бірге жасадық. Аудандық мәдениет үйінің ашылу рәсіміне жергілікті өнерпаздар концерттік бағдарлама ұсынды. Әсем әуен шырқалып, мұң бұралған бишілер келген қонақтарға көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Бүгінгі өтіп жатқан іс-шараға өте қуаныштымыз. Өйткені бұл ауданымыздың қуанышы. Осы Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйін бұрын колыс деп айтатын. Мен ол кезде Қоғалы орта мектебінде қатардағы мұғалім болатынмын. Бұл кісінің атынан мынандай кең сарайдай үлкен зәулім мәдениет үйіне ашылып, бүгін соның құрметіне ауданымыздың беткісі азаматтары, жаңадан келіп жатқан әкіміміз осы қуаныштың басы қасында болып, бір жарым сағаттан астам үлкен концерттік бағдарламаны көріп шықтық. Абай атамыз айтқандай, құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, әнді сүйсең менше сүй деген күрең бөлегінде талай тарландар осы өнер дегенде, өнерге дегенде өздерінің қысқа ғана қамшының сабындай ғұмырында аз үлес қосқан жоқ. Аттары ел есінде қалды, мәңгілік жатталды. Айта кету керек, Күреңбел өлкесіндегі келісті ғимаратта әжелер ансамблі мен Кербұлақ фольклорлық ән би ансамблі жұмыс істейді. Жалпы 9 үйірме бар. Елдана Сәрсенбаева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Қайырымдылық қайырлы іс. Аптада жас отандықтар талдықорғандық 20 отбасына азық түлік апарып берді. Жоспарлы игі шараларының бірі. Аясында көмекке мұқтаж жарымжан қарттар мен ардагерлерге қолғабыс жасап, үйжай аулаларын тазартысты. Жаңалығы неде демес сіздер. Қайырым мейірімдері ой азық. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Жас еріктілердің ұстанымы осы. Олар қайырымдылық шарасын ардагерлерден бастады. Алдымен 85 жастағы еңбек ардагері Рая Мамбетова барды. Зейнеткер мүмкіндігі шектеулі қызымен тұрады. Сондықтан жастар көмегіне жиі жүгінеді. Бүгінде олар кейуананы қуантты. Ең қажетті азық-түлік апарып, ауланы қардан тазартты. Жастарымыз аман болсын. Әр уақытта біз сияқты қарттарға көмектесіп тұрсын. Өйткені біз еңбегіміз сіңген адамдармыз. Бірнеше медалдың егері болдық сол еңбегіміздің арқасында. Рахметімізді айтамыз, жастар аман болсын, халқымыз аман болсын, заманымыз тыныш болсын. Қайырымдылық шарасына жастар бір кісідей атсалысты. Айтуларынша жақсылық жасау игі іс. Мұндай қиын кезеңде бір-бірімізге қолдау таныту маңызды дейді еріктілер. Ардагерлерді ардақтайық және бақыт отбасы жобалары аясында бірінші көмек ретінде осы азық-түлік себеттерін тарату жұмыстарын жүргізудеміз. Бүгінгі күнге 20 отбасын
азық-түлікпен қамтамасыз еттік. Сонымен қатар осы айдың соңына дейін 100 отбасын біз осы азық-түлік себеттермен қамтамасыз етіп жоспарлап отырмыз. Еріктілер өткен жылы 14 мыңнан аса отбасына көмек көрсеткен. Пандемия кезеңінде көмекке мұқтаж жандарға қолдау танытты. Ұйымдастырушылар биыл да осы қарқыннан таймай, игі дәстүрді жалғастырмақ ниетте. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Сөз соңында спорт саласынан жетісулық мәнерлеп сырғанаушылар Қазақстан Кубогы үшін өтетін кезеңдік жарыстарға дайындалып жатыр. Алғашқысы ақпан айында өтеді. Жерлестеріміз Алматы Арена спорт кешеніндегі мұз айдынында жаттығу өткізуде. Республикалық жарысқа өңірімізден 5 спортшы қатысады. Мадияр Уахит алғаш 4 жасында аяғына коньки байлапты. Содан бері осы спорт түрін сергетіп келеді. 17 жастағы бозбала қазір мұз үстінде төселіп, мәнерлеп сырғанаудың шеберіне айналған. Ол Қазақстан Кубогында үздік үштік қатарынан көрінуді көздейді. Оған шамам жетеді дейді жас өрен. Мадияр бұған дейін республикалық жарыстар мен халықаралық турнирлерде жүлдегер атанған. Мақсатым мастер спорта алу тиіспін. Жақында кубок. Кубок Қазақстан болады. Чемпион болу үшін тренировка жасаймыз. Болашағынан зор үміт күттіретін спортшының тағы бірі Елисей Волков. Жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы. Биылда сол нәтижемді қайталап, халықаралық турнирлерде топ жарсам дейді. Қазір мәнерлеп сырғанау элементтерін сауатты орындайды, тіпті күрделі жаттығуларды нақышына келтіре жасайды. Волков қандай жағдай болмасын, дайындықтан қалып көрмепті. Соперники. Басты қарсыластары елордалық спортшылар мен Шымкенттік және Қарағанды облысының мәнерлеп сырғанаушылары. Мен мақсатыма жету үшін үнемі мұз айдынында дайындаламын. Мамандардың айтуынша мәнерлеп сырғаны өнерінің бақыты тек тынымсыз еңбек еткен адамға ғана басын ет. Өйткені әуен ырғағымен үйлесе билеп, күрделі жаттығуларды мұз үстінде орындау екінің бірінің қолынан келмейді дейді мамандар. Сондықтан спорт шеберін шығару үшін кем дегенде 7-8 жыл керек. Бұл бапкерлер пікірі. Подготовка сейчас очень хорошая получается, да. Жаттығу жақсы жүріп жатыр. Ең бастысы спортшылар сапалы құйылған мұз айдынында конькимен сырғанап, шеберлігін шыңдауда. Шәкірттерімнің барлығы ел біріншілігінде жүлдегер атануға лайық. Айта кетер бір мәселе, мұна мұз айдыны облысқа қарамайды, Алматы қаласындыкі. Сондықтан болашақта өз өңірімізде арнаулы мұз айдыны салынып, бізге берілсе екен дейміз. Қазір күні облыстық спорт басқармасы Алматы қаласындағы қысқа спортқа арналған орталықтармен келісім жасасқан. Осы бойынша жетісулық атлеттер бұл кешендерді тегін жаттығады. Өңір басшылығы өкілдерінің айтуынша алдағы жылдары Алматы облысында да мұз айдыны ғимаратын салу жоспарланып қойған. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада тек жақсы жаңалықтармен ғана қауышуға нәсіп етсін. Жексенбіде жүздескенше.